Ал Атырауда мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалту мақсатында жаңа жоба қолға алынып жатыр. Медицинада иппотерапия деп аталатын тәсіл қимыл, тірек қозғалысы дамымаған бүлдіршіндерді атқа отырғызу арқылы емдейді. Өйткені дәрігерлер атқа отырғанда адамның бүкіл 12 мүшесі қозғалысқа түсетіндігін дәлелдеген. Толығырақ тілшіміз толықтырады. Атырау шағын ел деп аталатын қоғамдық бірлестік балалардың денсаулығы үшін көп еңбек сіңіріп жатқан үкіметтік емес ұйымдардың бірі. Бұған осындағы мүгедек балаларды күнделікті өмірге бейімдеу, оңалту орталығынан көптеген баланың сауығып шыққандығы дәлел. Мәселен, Еркебұлан Кенжеғалиев 3 жыл бұрын өздігінен жүріп тұруға зар болған балалардың бірі еді. Шапқылап кетпегенімен де қазір оның жағдайы көш ілгері, тіпті мектепке де барып жүр. Еркебұлан енді жалпы туғанын жалмады. Сол ем алып жан жақтарға бардық. Россияда в основном ем алдық біздер. Сол Россия жақсы көмектесті. Сол қатар осы Ирландарда болдық бірге. Содан жүрді балам деген. Қазір өзі жүреді. Осы иттерді ұстап жібінен келгенде армандай беді. Сол итті жетектеп жүрсем, сонда итім болса деп. Сол арманына жетті де жаңа. Орталық жетекшілері осыған дейін канистерапия, яғни үйретілген иттердің көмегімен емдеу тәсілінде сәтті жүзеге асырған болатын. Енді мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндер үшін иппотерапияны қолға алмақ. Туғаннан сөйлеген жоқпын. Енді қазір сөйлеп, сосын жүрмін. Коляска жоқ. Өзіме келем, итпен өзім сүйлеймін. Достарым келіп тұрады. Інілерім келіп тұрады. Сосын қарындастарын кетіп тұрады. Орталықтың игі бастамасын қолдаған жергілікті атқарушы билік мүгедек балалардың атпен серуендеуі үшін арнайы жер телімін берді. Қазір 5 гектар аумаққа ипподром салынып жатыр. Бұл жобаға мүгедек балалардың болашағына бейжай қарай алмайтын тұрғындар мен жеке кәсіпкерлерді қолдау көрсетуде. Ал мінісаттарды шаруа қожалықтарының бірі беретін болды. Бұйыртса, бұл орталық Еркебұлан секілді көптеген баланың басты арманын жүзеге асыруға мүмкіндік береді. 2 жыл бұрын Грузия мемлекетіне барып, халықаралық сертификатты алып келген едік. Иппотерапевт, инструктор, иппотерапевт дейді ма? Соны енді сол сертификатты алып келгелі тыным таба алмай, енді соны қалайды да осылай бір іске асырып, сол балдарымызды да сондай бір жақсы нәтижеге жетсін деген сондай оймен әртүрлі азаматтардан, әртүрлі кісілерден көмек сұраған едік. Біздер өте қуаныштымыз. Облыс әкімшілігіне барлығы да қолдап, бірде бір кісі біздерге жоқ деп айтпапты. Барлық қажеттілікпен жабдықталған ипподром келер жылы көктемде ашылады. Орталықтың болашақта ешкімге қол жаймай, бастағансын ары қарай кедергісіз жалғастырып әкету үшін жалпы көпшілікке арналған ақылы түрде жүргізілетін атпен серуендеу жобасы да қолға алынатын болады. Ал мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған барлық қызмет түрі тегін көрсетіледі. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау, хабар 24.